Мысалы, бұған дейін бізді өзі прокуратура екіге теңеген, сіз қолтырауынға теңеп отырсыз. Жалпы бұған, бұл деген біздің журналистерді ұнатпайтыныңызды деген сияқты. Журналистер ұнатпайтын емес, бірақ та журналистердің кейбіреулері депутаттарды кәдімгідей енді хайп іздеп болатыны да, ол өтірік емес. Мысалы, сіздер мына 1,5 ай өтті, мен байқаймын, журналистер кейбір депутаттардан бірнеше рет сұхбат алады, а кейбір депутаттардан мүлде сұхбат алмайды. Яғни сіздерге бір қызықты депутаттар бар да, сіздер жаңа бөліп жарасыздар. Сол сияқты бір хайуанаттар әлемімен салыстырдым өзім жаңағы Сонда сіз хайуанаттар. адам, біз хайуан ба? Жоқ, олай емес. Сіз енді, сіз провокацияға бара жатсыз ғой қазір енді. Жоқ, неге хайуанаттар әлемімен теңес? Мен хайуанаттар әлемін жақсы көремін, экологияны жақсы көремін, сондықтан бағдарлама. Өзіңіз кімсіз, зебрасыз ба, қолтырауынсыз ба? Жоқ, бұл философиялық салыстыру бұл. Өзіңіз кімге салыстырасыз? Жоқ, мен салыстырмаймын. Бізді неге салыстырдыңыз? Журналистер Жоқ, неге? бұл сіздерді емес, жалпы мен табиғатпен салыстырып отырмын. Сіздер сондай жауапқа